Біз келешекте ұшақпен ұша алмай қалуымыз мүмкін. Неге? Себебі бізді ұшақпен тасымалдап жеткізе алатын мамандар болмай қалуы мүмкін. Азаматтық авиация саласы қарқынды дамып келгенмен, соңғы 4-5 жылда әлем бойынша ұшқыштар тапшылығы байқалып жатыр. Мұның себебі неде екен? Толығырақ қарастырайық. Соңғы кездері авиация саласында ұшқыштарға сұраныс өсіп бара жатыр. Бұл сала сертификаттанған ұшқыштар тапшылығын жылдан жылға қаттырақ сезініп жүр. 2021 жылғы статистика бойынша 2040 жылға дейін ұшқыштар тапшылығын ең қатты сезінетін аймақ Солтүстік Америка. Одан кейін Еуропа, Азия-Тынық мұхит аймағы және Таяу Шығыс аймағы. Ұшқыштар тапшылығы Қазақстанда да байқалады. 2023 жылы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі берген сұхбатында авиация саласында жыл сайын кадр тапшылығы 500-600 мың маманға жетіп отыр деген. Ұшқыштар жетіспеушілігіне әсер ететін негізгі 3 факторды атауға болады. Ұшу мектептерін бітірген жас ұшқыштардың азаюы, білікті мамандардың зейнетке шығуы, авиация саласының келешекте өсуі. Бұл факторларды жиі қарастырайық. 20 ғасырдың соңында қарулы күштерде ұшуды үйренгендердің арқасында әуе компанияларды ұшқыш болатын үміткерлер көп болды. Бүгінгі күні әскерде ұшақ пен тік ұшақты ұшуды ғана үйретпейді. Қазір пилотсыз ұшу аппараттарына, яғни дрондарға көбірек көңіл бөле бастады. Сондықтан дәл коммерциялық ұшқыш бола алатын мамандар азайып бара жатыр. Әрине, бүгін ұшу мектебінде арнайы білім алып, коммерциялық ұшқыш болу мүмкіндігі бәрінде бар. Бірақ әуе көлігі ұшқышының сертификатын алу үшін жеткілікті ұшу уақытын жинап алу керек. Мысалы, ақш-та ұшқыш 1500 ұшу сағатын жинау керек. Бұл 2001 жылы 11 қыркүйекте болған қайғылы апаттан кейін қойылған талап. Бұған дейін талап етілген жалпы ұшу тәжірибесі 250 сағат болған. Қажет сағаттарды әртүрлі жолмен жинауға болады. Инструктор ретінде жаттығулар өткізіп, немесе жарнамалық баннерлерді аспан кеңістігінде сүйретіп. Алайда соншама ұшу сағаттарын жинау үшін ақша мен уақыт керек. Осы сағаттарды жинап болғаннан кейін ғана авиакомпанияларда коммерциялық ұшқыш ретінде жұмыс істеуге болады. Ұшқыштар тапшылығына алып келген екінші фактор – ол ұшқыштардың зейнетке шығуы. ақш-та ұшқыштар зейнетке 65 жасында шығады, Қазақстанда 63 жасында. Пандемия кезінде рейстер санымен бірге азаматтық авиациядағы қызметкерлер қысқартылды. Мысалы, Американың көптеген ұшқыштары сол кезде 60-62 жасында арнайы ұсыныстар мен шарттарды қолданып, мерзімінен бұрын зейнетке шығып кеткен. Зейнетке шыққан ұшқыштардың босаған орнын толтыру үшін жаңа мамандар жеткілікті болу керек. Алайда алдында айтып кеткендей, коммерциялық ұшқыш болу үшін керек сағаттарды жинау тез бола қалатын нәрсе емес. Сондықтан зейнетке шыққан ұшқыштардың орнын жас ұшқыштармен бірден толтыру мүмкін емес. Ал азаматтық авиация болса жылдан жылға дамып бара жатыр. Жаңа бағыттар ашылып, авиакомпанияларда рейстер саны көбейіп жатыр. Бұл ұшқыштар тапшылығын тудыратын тағы бір фактор. COVID-19 пандемиясынан кейін авиация саласының дамуы болжаған деңгейден де асып кетті. Airbus'тың әлемдік нарық болжамына сай, келесі 20 жылда дүние жүзінде жолаушылар ағыны жыл сайын шамамен 4%-ға өсіп тұрады. Олардың есебі бойынша, бұл 40 мың жаңа жолаушылар және жүк ұшағының қажеттілігіне алып келеді. Сәйкесінше, авиация саласында ұшқыштарға деген сұраныс жыл сайын өсіп тұрады. Сондықтан мектеп түлектері ұшқыш мамандығын болашақтағы перспективалы мамандықтардың бірі ретінде қарастыра алады. Ұшқыштар тапшылығын шешу үшін бірқатар амал қабылданып жатыр. Мысалы, авиакомпаниялар ұшқыштардың айлығын көтере бастады. Сонымен қатар, авиакомпаниялар ұшу мектептермен бірлесіп, жастар арасында авиация саласына қызығушылықты арттыруға тырысады. Оқу гранттарын бөліп, үлгерімі жақсы студенттерге авиакомпанияларды жұмыспен қамтамасыз етуге кепілдік береді. Сондай-ақ, қауіпсіздік авиациядағы ең басты зат болса да, кейбіреулер талап етілетін 1500 сағат тәжірибені жинау үшін қажет ақша мен ұзақ уақыт жастардың ұшқыш болуға деген ұмтылысын жою мүмкін деп санайды. Талап етілген ұшу уақытын қысқартып, арнайы білім беру жүйесін жақсартып және қауіпсіздік ережелерін сақтай отырып, жаңа ұшқыштар санын көбейтуге болады.